Бүгүнкү сандан көрөтүн дериңиз. Алматыдагы Рахат базарынан Назарбаевдин токалы Асел Исабаеванын катысы кандай? Данасы 1 миллион 600 миң теңге туратын медициналык куралдарды 7,5 миллион теңгеден сатып алган ден соолук министри Ажар Гинаят мунун себебин түшүндүрө алмады. Это вопрос, наверное, не ко мне. Түркістанның Шырық шенеуніктері келіндер көтерілісі деген спектакльге 132 миллион теңге жұмсаған. Дәлірек жеп қойған. Келіндер көтерілісі деген қойылып, 132 миллион ақша бөліп отырған. Не өзі? Қандай көтерілісі? Біраздан бері Алматыдағы Рахат базарының аумағына көзі түсіп жүргендер көп. Біресе жиһаз фабрикасын, біресе сквер саламыз деп әкімдік кәсіпкерлердің әбден мазасын алған. Қыркүйек айында Алматының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соты Жетісу ауданының әкімдігіне шағым түсіріп, Рахат базарының кәсіпкерлерін жақтап шыққан болатын. Алайда сот ісі мұнымен біткен жоқ. Жетісу ауданының әкімдігі апелляциялық шағым түсіріп, бір мезгілде экономикалық сотқа талап арыз берді. Рахаттың мүддесін қорғайтын адвокаттар мұны сот заңнамасын бұзу деп бағалауда. Себебі ол кезде бірінші сатыдағы соттың шешімі заңды күшіне енген жоқ. Оған қоса саудагерлердің қорғаушысы Алматы әкімдігі тарапынан жасалып жатқан озбырлық туралы да айтқан еді. Өйткені бәрінің айтатын бір ғана сылтауы ол жер 2019-дың 30 майында жер комиссиясының қорытындысымен Алматы СПС-қа осы жерде жиһаз фабрикасын салу үшін беру туралы шешімі деп отыр. Қалай зираттың санитарлық қорғау орнында жиһаз фабрикасын салуға болады? Бұл деген жеке бір таңдаулы тұлғаның тапсырысымен ғана шешіліп отырған мүдделі шешім екені айдан анық. Бұл тағы да осы біздің соттың ең жоғары билікте отырған соттың жеке тапсырысымен ғана қызмет ететінін көрсетіп отыр. Жаңадан келген сауда үйінің иесі сатушыларға мүлдем өзге талаптар қойып, реконструкция жасаймын деп дүрліктіріп отыр екен. Айту керек, бұл іске қатысты тергеу кезінде базар құрылтайшыларының бірі ретінде Нұрсұлтан Назарбаевтың тоқалы Әсел Исабаевтың күйеу баласы, дәлірек оның туған сіңілісі Ақтоты Исабаеваның жолдасы Дулат Жанталиевтің есімі жүр. Мүмкін тергеудің сылбыр жүргізуінің себебі де осыдан шығар. Қалай ойлайсыздар? Және Назарбаев тоқалдарына базар сыйлауы мүмкін бе, жоқ па? Төменде пікір жазып кетіңіздер, мен оқимын. Шынына келсек, біздің елде әділдік деген болмаған және болмайтын сияқты. Билікке кім көрінген теп жатса, тонап басып, жеп жатса, әділдік сөз дегенді мүлдем ұмыту керек. Жеп жатыр дегеннен шығады, жақында ғана денсаулық министрі Ажар Гинаят данасы 1 миллион 600 мың теңге тұратын медициналық құралдарды 7,5 миллион теңгеден сатып алмақшы болған. Осы үшін министр бюджеттен 48 миллиард теңге сұрады. Мыйға салып ойласа, Гинаят 7,5 миллион деген бағаны қайдан алды? Бұл сұраққа Ажар ханымның өзі жауап берсін. Почему фельдшерские рюкзаки такие дорогие, все-таки 7,5 миллионов тенге, когда в Китае они есть за 3,5 миллиона, вот так вот примерно? Это вопрос, наверное, не ко мне. Дело в том, что каждый производитель, отечественный производитель, который произвел это оборудование, согласно закону, оценил стоимость, также эта цена была проверена нашим национальным регулятором, поэтому если есть подробную хотите информацию, запрос. Можете официально запросить, наверное, специалисты не только все это вам объяснят. Мы у министерства запросили, вот у вашего министерства, насчет того, что вот расписать, сколько каждый стоит, то есть ценовую ставку всю. Нам не предоставили, к сожалению, ответа. В министерстве здравоохранения, да. Здравоохранения все написали. Вы можете дать номер вашего письма, мы вам. А как вы думаете, с нашим интернетом они смогут такие оборудования работать? Вот у нас же не во всех селах хороший интернет. Как они будут поддерживаться? Интернет обещали же. Нихуя не понял. Ну, очень интересно, понимаете? Дальше посмотрим. Ажар, ажардың көзінде пажар дейсің ғой. Сіздер бірдеңе түсіндіңіздер ме? Түсінсеңіздер астына жазып кетіңіздерші. Өз басым дым қақпай отырмын. Қалай болғанда да әр сатып алынған құрылғыдан министрдің қалтасына 6 миллион теңге түсіп отыратын сияқты. Ойлаудың өзі қорқынышты. Қысқасы, Ажар Гинаятты жақында олигархтарға арналған
Forbes журналының тізімінен көріп қалсаңыз, таң қалмаңыз, бәрі мүмкін. Эту страну погубит коррупция. Ақша жеу демекші киелі Түркістанның қапқыр шенеуніктері белгісіз бір спектакльге бақандай 132 миллион теңге жұмсапты. Құдай-ай, не деген ақша? Елдер көтерілісі деген қойылма 132 миллион ақша бөліп отырған соң, не өз қандай көтерілісі? Ол жерде 132 миллион емес, 90 миллион. Екі шара. Түлеткен деген салтанатты шара. Екіншісі мынау келіндер көтерілісі. Екеуі жалпы 132 миллион. Жалпы сол екеуі декорациясы бар, жаңағы сахнасына қажетті шығыстар бар, 90 миллион теңге келіндер көтерілісі. А Түркістан түлеткен салтанатты шарасына 42 миллион теңге. Сол бізде жыл үздігі ғой, жаңағы Түркістан түлеткен деген жыл үздігі жылда өтеді. Оның қаржысын бізде жылдың басында қойылған жоқ. Сол қойылғанда арзымайтын ақша қойылды, қазір 500 теңге ғана қалды. Бюджеттен жөндеп сөйлесе, арзымайтын ақша деген сөз. Жоқ, 500 мың теңгеден сонда жыл басында біздің жоспарлаған қаржымыз 42,5 миллион теңге болады. Сол 42 миллион теңгесін алып қойды да, соны қазір осы сессиядан сұрап отырмын, 42 миллион теңгені. Ақшаны жеп қойған шенеуніктер бұл спектакльге көрерменнің көп келетінін айтып, барынша ақталды ма түсінбедім. Мына көтеріп тәрбиелей ма, келіндерді патриотизм бар ма, мынада не жаңа өзбектердің несіңіз қалай? Иә, содан 70 жыл алып шыққан. Бірақ енді бұл аңшылақ, енді өздеріңізде барып көрсеңіздер болады. Апта сайын қойып жатыр аңшылақ. Мағыналы бар ма, тәрбиелік мағынасы бар ма десе, сонда тәрбиелік мағынасы жоқ болып, бірақ аңшылақ болса, значит нормально ғой сіздің ойыңызда. Тәрбиелік мағына келіндер көтерілісі деген атауының өзі де, бірақ бұл комедийный жанр. Түркістанға адам тартып келді. Адам ғой, туристер тартып, мысалы Алматыдан Астанадан қанша азаматтар келді? Сөйтіп айтсаңшы. Бірақ мынау атақты жүзде қойды деп айтасың. Мынаны қойған мынау жазған пәленше, данаған түгенше. Бұл жерде дұрыс айтасың. Бұл жердегі бүкіл келген жаңағы әртістер де шыттықтан тартылған әртістер. Өзбек ағайындардан келген бұл спектакльдің ақшасы баяғыда салам алейкум болып кеткенін мен айтпасам да түсініп отырған шығарсыздар. Бұл бізге мәлім болған бір ғана жағдай. Енді ойлаңыздаршы, жаңа Қазақстанда осындай коррупцияның күніне қаншауы болып жатыр. Және спектакльге 132 миллион теңге шынымен кетуі мүмкін де, қалай ойлайсыздар? Төменде пікір жазыңыздар. Ал менің айтарым бүгінге осы. Қасқыр мінез қазағым, біз қасқырмыз. Осыны ұмытпаңыздар.